Сайрам ауданында 20 гектар жылыжай кешені іске қосылды. Жаңадан ашылған кешенің жұмысымен және ауданның агроөнеркәсіп саласымен танысуға Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев арнайы барды. Сапар барысында облыс әкімі биылғы ауа райының қолайлылығын пайдалана отырып, шаруаларға 1,5 жылдық мал азығын жинау қажеттігін тапсырды. Сондай-ақ аймақ басшысы Ақсу кент елді мекеніндегі қуаттылығы 100 тонна сүт өнімін өндіретін компанияға да аялдады. Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев алдымен Манкент ауылында орналасқан Нұрым Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне кіріп, ондағы жұмыстардың жай күйін бақылады. 10 мың бас ірі қарамалға арналған бордақылау алаңы мен құрама жем сеқы бар серіктестік жылына 5 мың тонна ет өнімдерін экспорттайды. Қазіргі таңда 6 мың бас ірі қарамал өсіріліп, экспортталуда. Толық циклды ақылды фирма болып саналатын кәсіпорын Қазақстан Республикасының ішкі нарығында және Иран Республикасына 2 мың тонна сиыр етін экспорт. Кәсіпорын басшысы Сырым Ертаев, мұнда 50-ге жуық адамды жұмыспен қамтыған және алдағы уақытта Арыс қаласы аумағынан 20 мың малға арналған мал бордақылау алаңын салу жоспарлайтынын айтты. Сондай-ақ серіктестік басшысы мал терісін экспорттау мәселесін қолға алу қажеттігін жеткізді. Бір-екі жыл алдын тері зауыттары бізге келіп, тірі тұрған малдарға үстіне ақша беріп кететін, алдын ала беріп кететін. Осыны біз аламыз сойған кездеріңізде теріні бізге өткізіңіз деп. Әзір ондайдың сұраныс жоқ. Теріні бағасы құнсызданып кеткен, сол олардан сұрасақ, осы нәрсені айтады, жоғары жақтан запрет берген үшін тері 500 теңге тұрып қалды, бір тері, ірі қарамал терісі. Қойдық, мысалы, Иранға соямыз, 5 мыңдаған қой соямыз, 5 мың тері ішіне өткізе алмаймыз. Былайша айтқанда қоқысқа кетіп жатыр көбісі. 5 мың қой, мысалы, Иранға 3 мың қой соямыз кей кездері, соның терісін бәрі өткізетін жеріміз жоқ. Тері зауыттары алайын десе, олардың арап шығаратын жері жоқ. Сондай запрет тұрып жатыр. Енді оны ашатын болса, біз нені оны? Шаруалар көптеген пайда кенетінеді. Дем ана теріні шіріткеннен көрі, бір өңдеп әйтеуір сыртқа шығарса, үлкен қаражат болар еді бұлда. Сонымен қатар облыс басшысы Өмірәлі шаруа қожалығына барып, егістік алқабындағы қызу жұмыстардың барысымен танысты. Қожалық 5 гектар жер аумағынан гектарынан 25 центнер өнім алып отыр. Онда облыс әкімі шөп жинау науқанына қатысып, арнайы жүк көліктеріне шөп артып шаруаларға көмегін тигізді. Жалпы ағымдағы жылы 3,7 миллион тонна мал азығын жинау жоспарланып, оның 85%, яғни 3,4 миллион тонна мал азығы жиналды. Өмірзақ Естайұлы биылғы ауа райының қолайлылығын пайдалана отырып, 1,5 жылдық мал азығын жинау қажеттігін тапсырды. Сондай-ақ аймақ басшысы Ақсу кент елді мекеніндегі қуаттылығы 100 тонна сүт өнімін өңдейтін Ақсу жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне де аялдады. Серіктестік бүгінгі таңда ірімшіктің 15 түрін өндірумен айналысады. Сапалы табиғи өнімді өндіретін кәсіпорында бүгінгі таңда 80-ге жуық маман жұмыс жасайды. Онда жұмыстың тиімділігін арттыру үшін арнайы құрал жабдықтар Түркия Республикасынан әкелінген. Өз кезегінде облыс әкімі өнім түрлерін арттыра түсуге басымдық беріп, өнім көлемін ұлғайту керектігін айтты. Одан соң облыс әкімі Қарамұрт елді мекенінің аумағында салынып жатқан Eco-Invest SA жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өнеркәсіптік жылыжайдың құрылысы барысымен танысты. Польша инвесторларының қаржысынан салынып жатқан жылыжайдың жалпы аумағы 20 гектарды құраса, ағымдағы жылдың ішінде 11 гектардың құрылысын бітіру жоспарланған. Қызана, қияр сынды көкөністерден жылына 16 мың тонна өнім беру көзделген жылыжай алдағы уақытта 500 адамды жұмыспен қамтымақ. Өнімдерін Қазақстан Ресей нарығына шығаруды жоспарлаған жылыжайдың жалпы сметалық құны 7,5 миллиард теңгені құрайды. Серіктестік басшысы Берік Иляев құрылысқа жұмсалған шығынды 5 жылдың ішінде толықтай өтеуді жоспарлап отырғанын жеткізді. Жылыжайымыз Сайрам ауданы Қарамұрт ауылында орналасқан. Келешекте қызанақ, қияр өнімдерін шығарамыз. Жобаның жалпы құны қазір бірінші этаптікі 16 миллион евроға жақын. Екінші этапта да 10 миллиондай евро жоспарлап қойғанбыз. Енді соны келесі жылы екінші этапты бастаймыз. Тұрғын енді өзі 4 жыл 5 жылға жоба бойынша ақтау керек өзін шығындарды. Өнімден 80% Россияға, қалғаны осы местный, біз Қазақстан ішінде ғой. Аруна Пернебек, Жансерік Боранбаев, Айғақ қоғамдық телеарнасы.